Ұлы жеңіс мейрамы көпке ортақ ұлық мереке. Ұлы күнді ұлықтау бүгін ұрпақтың борышы. Ақтөбеде кәсіпкерлер Ұлы Отан соғысының ардагерлерімен тыл еңбеккерлері және қаза тапқан жауынгерлердің жесірлеріне құрмет көрсетті. Лайым Балғарақызы тыл ардагері, соғыс жылдары Ырғыз өңірінде ауылдық мектепте еңбек еткен. Соғыс басталғанда жасы 18-де болыпты. Сол бір сұрапыл жылдардың салған жарасы елге ауыр болды. Қиын-қыстау кезде ерлердің орнына күн-түндеме еңбек еттік. Халқымыздың барлық қара жұмысына жегілдік деп бүгінде есіне алады қария. Оқу аяқталмай бір бізді сапқызға қалқызға жібереді. Шөп шабамыз, балдармен бірге ересек. Жер жыртылады, егін орағында қаламыз, сөйтіп соғысқа да аяқтадық. Сол аш болды, жалағаш болды, қарағағаз келген семьялерді шаққан жұбаттық. Ақтөбелік кәсіпкер 150-ден астам ағарпақ өкілдеріне арнап мерекелік шара ұйымдастырды. Қаладағы әскери бөлімнің оркестрі соғыс жылдарындағы әуендерді орындады. Әскери әндер мен қойылымдар ардагерлерді толқытып, 30 жылдар тасасында қалған жастық шақтары естеріне түсті. Сонымен қатар оларға арнап жауынгер асханасында қарақұмық ботқасы да пісірілді. Чтобы хорошо приготовить. Ботқамыз дәмді болсын деп барынша тырысып дайындаудамын. 80 келі қарақұмыққа 25 келі бұқтырылған ет қостық. Ботқамыз майдангерлермен барлық қонақтардың көңілінен шығатынына сенімдімін. Тағамды барықласың мен, ынтаң мен әзірлесең, әрине дәмді де ерекше болып шығады. Гел басына күн туған соғыс жылдарында ағырпақ қайсарлық пен батылдық танытып, нағыз адамгершіліктің үлгісін көрсете білді. Мұндай кездесулердің өскелең ұрпаққа берері мол дейді ұйымдастырушылар. Бүгінде Ақтөбе қаласында 135 соғыс ардагері тұрады, 3000-нан астам тыл еңбеккері бар. Олардың бәрі де ұлы жеңіс мерекесі қарсаңында назардан тыс қалмады. Нұргүл Қонақбаева, Александр Степаненко, Айбек Даутов, Ақтөбеден.